Петропавлда дәрігерлер науқастардан жарық үшін ақша алған. Облыстық кардиологиялық орталықта телефон қуаттау, шай қайнату, теледидар көру қызметтері ақылы. Бұл туралы емделушілер шу шығарып, аталмыш төлемнің заңсыз екенін алға тартып отыр. Тараптардың пікірін әріптесі Майдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Шайник 100 теңге, телефон зарядтау 100 теңге, телевизор 100 теңге. Кардиологиялық орталыққа жата қалсаңыз, есіңізде болсын. Теледидар көріп, телефон қуаттап, шай ішемін десеңіз, қалтаңыз қағылады. Диана Құлмағанбетова осында маусым айында емделіп шықты. Оның айтуынша медбикелер бір тілім қағазға қажетті қызметтердің құнын белгілеп берген. Олар былай түсіндірді. Біз жеке меншік кәсіпорынбыз. Мемлекет тек қана дәрі-дәрмек үшін төлейді әрқайсыларыңыз үшін, ал светті сумен қолданғандарыңыз үшін төлінбейді. Сондықтан осылай әрқайсыңыз тәулігіне 50 теңгеден, телефонға 50 теңге, шайнекке 50 теңге, ноутбукқа 75 теңге деген сияқты, мынандай кішкентай қағазға жазып берді. Бірақ ешқандай заңды құжаттар да әкелген жоқ. Кардиологиялық орталық қызметкерлері оны сервистік қызмет көрсету дейді. Бағаны бас дәрігер бақылау кеңесімен бірлесе бекіткен. Бұл туралы бұйрықта бар. Дәрігерлердің айтуынша науқастардың 50 теңгесі емдеу мекемесінің шығынға батпауына септесіп отыр екен. Деньги, которые мы получаем. Жиналған ақша коммуналдық қызметке төленеді. Мысалы, қазір 130-150 адам жатыр. Әрқайсы электр құрылғысын пайдаланады. Бұл бізге салмақ салады. Орталық шығынға батып жатыр. Бұл баға қайдан шықты? Жарыққа жұмсалатын шығынды физика-математика ғылымдарының кандидаты Дина Құдабаева есептеп берді. Если провести все эти расчеты... Орташа есеппен ұялы телефонды күніне 1 сағаттан қуаттасақ 6 тиын шығады. Айына 1 теңге 8 тиын, ал жылына 21 теңге 90 тиын болады. Заңгерлердің айтуынша бұл заңсыз тәртіп. Осыған байланысты бас дәрігер тағы да бұйрық шығарды. Енді науқастар ұялы телефондарын тегін қуаттайды, ал шайнек теледидарға тыйым салынды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24.